19 қаңтар күні Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің оқытушылары мен қызметкерлері арасында ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған денсаулық 2015 спартакиадасы өткізілді. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өз сөзінде әрбір қазақстандық салауатты өмір сүріп, салауатты тәрбиеленсе, еліміздің көркейтетін айдан анық. Спартакиада 19-20 қаңтар аралығында БХМО спорт сарайында 58-ші рет өтті. Спартакиада спорттың 7 түрінен өтіп, 185 спортшы қатысты. Спартакиаданың ашылу салтанатына соғыс, еңбек және спорт ардагерлері шақырылды. Бұлар Букаткин Павел Романович, Шүншәлиев Қаман Жұмашұлы, Жолдықайыра Мелбет, Жолдықайырқызы және тағы басқалары. Жарыс ережеге сай өткізіліп, командалар мынандай орындарға ие болды. Жалпы командалық есеп бойынша бірінші орында мәдениет және өнер факультетінің құрама командасы, екінші орында жаралыстану география факультетінің құрама командасы, үшінші орында әкімшілік құрама командасы иемденді. Спорт түрлері бойынша үстелдік теннис, бірінші орында мәдениет және өнер факультеті, екінші орын физика-математика факультеті, үшінші орында жаралыстану география факультеті. Шахмат ойыны бойынша бірінші орында әкімшілік командасы, екінші орында жаралыстану география факультетінің құрама командасы, үшінші орында тарих, экономика және құқық факультетінің құрама командасы. Дойбы ойыны бойынша бірінші орында әкімшілік құрама командасы, екінші орында жаралыстану география факультетінің құрама командасы, үшінші орында педагогика факультетінің құрама командасы. Бір орыннан ұзындыққа секіру бөлімі бойынша бірінші орында жаратыстану география факультетінің құрама командасы, екінші орында мәдениет және өнер факультетінің құрама командасы, үшінші орында тарих, экономика және құқық факультетінің құрама командасы иемденді. Дарс ойыны бойынша бірінші орында жаратыстану география факультетінің құрама командасы, екінші орында физика-математика факультеті, үшінші орында филология факультеті иемденді. Арқан тартыс бойынша бірінші орында мәдениет және өнер, екінші орында әкімшілік, үшінші орында филология факультетінің құрама командалары иемденді. Волейбол ойыны бойынша бірінші орында мәдениет және өнер, екінші орында әкімшілік құрама командасы, үшінші орында физика-математика факультетінің құрама командалары иемденді. Жалпы командалық есеп бойынша жүлдеге ие болған командаларға кәсіподақ ұйымының ақшалай сыйлық, ал жүлделі бірінші орынға ие болған командаға спорт клубының ауыспалы кубогы тапсырылды. Спорт түрлері бойынша ойыншыларға үздік ойыншы номинациясы тапсырылды. Дойбы ойынан Темірғалиева Марина Хамитовна, педагогика факультеті. Шахмат ойыны бойынша Чернышев Дмитрий Михайлович, жаратыстану география факультеті. Үстел теннисі бойынша Шукеев Арман, мәдениет және өнер факультеті. Дартс ойыны бойынша Бисенғазиева Айман, жаратыстану географиялық факультеті. Бір орыннан ұзындыққа секіру бойынша Айманова Ерсін Ердановна, жаратыстану география факультеті. Волейбол ойыны бойынша Қыдырышев Абат Сатыбайұлы, шабуылшы, Жәрдемов Жұбаныш Садырұлы, байланыстырушы номинациясымен иемденді. Үздік ойыншылар кәсіподақ ұйымының атынан бағалы сыйлықтармен марапатталды. Қатысушылар осы спартакиаданың өтуіне шын ықыласын білдіріп, қолдау көрсеткен университет ректоратына және университет ректоры академик Асқат Сәлімұлы Иманғалиевке алғысын білдіреді.